Елімізде информатика пәні бірінші сыныптан бастап оқытылуы мүмкін. Бүгін білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев осылай деді. Мәжілістегі үкімет сағаты білім саласын сандық жүйеге көшіру мәселесіне арналды. Қазақстанда кибер қауіпсіздік бағытындағы мамандардың санын арттыру көзделіп отыр. Мұғалімдерді мәжбүрлеп шараларға қатыстыра беруді де қою керек дейді депутаттар. Толығырақ тілші әңгімелейді. Электронды журналды қағаз есепке теңестірдік деп Ерлан Сағадиев бөркін аспанға лақтырады. Оның айтуынша елімізде 4000-нан астам мектепке электронды күнделік енгізілген, оны 3,5 миллион адам пайдаланады екен. Ал бұл күнделіктің тиімділігіне де бірге көрек, мысалға мұғалімдерге, ата-аналарға, оқушыларға және мемлекеттік мекемелерге арналған бөлімдер бар екен. Қосылу үшін серверде тіркелуіңіз қажет. Сәлематсыз ба? Қосылып берсеңіз. Математика үй тапсырмасы, ертеңгі күнге үй тапсырмасы. Не, бағалар да осы жерде көрсетілген. Алайда электронды күнделік депутаттардан қолдау таппады. Оның өзіндік себебі бар. Электрондық журнал әрбір 90-ның қорытындысы бойынша қағазға басылып, нөмірленіп, мектептің өрімен бекітіледі екен. Яғни мұғалім қағаз журналдың қолдан жасалған көшірмесін құрады. Наталья Жұмаділдаева қағаз журналға тыйым салудың мәні неде деген сұрақ қойды. Ал бас мұғалім бұл ұстаздардың өз қалауы деген уәж айтты. Мұғалімдер мәліметтердің сақталуына сенімді болу үшін осындай ұсыныс жасаған. Болашақта мұғалімдер оқушылардың алған бағалары қауіпсіз түрде сақталғанына көздері жеткеннен кейін біз бұйрықты ауыстырып, осы пункттің күшін жоя аламыз. Бедные учителя, они же и виноваты. На них же нагрузка, они же теперь во всем крайне. Кто знает? Депутаттардың айтуынша сандық жүйе білім саласын күрделендіріп емес, керісінше жеңілдетуі керек. Жалпы Қазақстандағы мектептерде 11 оқушыға бір компьютерден келеді екен. 28% компьютердің тозығы жеткен мектептердің 62% кең жолақты интернетке қосылған, ал 88 мектепте интернет мүлдем жоқ. Ерлан Сағадиев кең жолақты интернет желісін тарту үшін биыл 15 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінетін мәлімдеді. Ал депутаттар мұғалімдерді мәжбүрлі түрде шараларға жіберу деректерінің әлі де азаймай тұрғанын айтады. Мектеп директорлары өздерінің мектептерін белсенділігін көрсету үшін мұғалімдерді осы ресурстар керек болса да, керек емес болса да, кіруге, осы ресурстарға кіруге мәжбүрлейді. Және білім басқармалары білім ленд ресурстарының қарау коэффициентін белгілейді екен. Ұстаздардың жалақысы қалай өсетіні де белгілі болды. Жаңа оқу жылынан бастап мұғалімдер бірыңғай тестілеуден өткізілмек. Емтиханда 100 сұраққа жауап береді, оның 70 сұрағы пән бойынша болады. Тағы бір жаңалық, мектептерде информатика пәнін бірінші сыныптан бастап оқыту қолға алынбақ. Индира Бегайдар, Бақтияр Омаров, Қазақстан ұлттық телеарнасы.